Мен Айнұрмын, Айнұр Ильясовамын, және мен анамын. Ең бастысы бақытты анамын. Ал ана бақытты болса, бүкіл отбасы бақытты. Дегенмен 100 есе, тіпті 200 есе келісемін. Балаңды қалың киіндірме, тұмшалама. Қалың киінсе тері қатып қалады деп анам үнемі айтып жатады. Ол шынымен де соған байланысты ма? Білмеймін, әйтеуір балам үнемі жөтеліп ауырып қала береді. Осы төңіректе бүгін сөз қозғайықшы. Қайырлы күн қыздар. Ал бүгін бізде қонақта Медбике, екі баланың анасы Роза. Роза, қош келдіңіз. Қош көрдік. Ал балалардың жасы нешеде? Қызым 5-те, балам 2-те. Демек, екеуі де балабақшаға барады. Барады. Ал балабақшаға барған бала үнемі ауырады, тіпті балабақшаға бармаған бала да ауырады. Балаларыңыз ауыра ма? Ауырады. Жиі ауыра ма? Жиі ауырады. Кішкентай балам көп ауырады. Сонда айна бір-екі рет, аптасына бір рет қалай ауырады? Қыстың уақытында бір-екі рет ауырады. Айна. Сол кезде сіз қалай емдейсіз балаңызды? Бірінші енді жылы киіндіремін, енді қыстың уақытында. Өзіңіз Медбикесіз? Иә. Басында ауырып жатқан кезде енді өзім дәрілерді беріп қарап көрем. Температура қатты болып жатқан кезде енді дәрігерге хабарласам, жедел жәрдем шақырам. Түнгі ген кешкі уақытта. Солай емдейміз, уақытылы дәрілерін берем. Жаңағы врачтар антибиотик жазып жатса, оларды салдыртамыз. Бірақ соның өзінде бала ауыра береді. Қайта-қайта балам жазылам дегенше уже қызыма жұғады. Сөйтіп қызым солай отбасымызбен ауырып шығамыз. Омырауда кезде баламды емізуге қорқам, өйткені өзімде температура болған кезде балаға да өтуі мүмкін. Өзімде жаңа дәрі қабылдаған кезде баланы емізе алмай қалам. Солай балам қиналып қалады. Ал үлкен балаңызды осы жиі ауырды ма? Балам кішкентай кезде ол да жиі ауырды. Ал енді аурудың алдын алу үшін не істейсіз? Қандай да бір профилактика жасайсыз ба? Қыдырасыздар ма? Білмеймін енді суық сумен шомыласыздар ма? Не істейсіздер? Алдын алуға бірінші үйдің бәрін жаңа желдетеміз, үйдің бәрін дәрілерін беремін балдардың уақытылы. Енді барлық жағдай жасаймын, бірақ соның өзінде балдар жиі ауырып қалады. Дегенмен ауырады, иә? Ал өзіңіз кішкентай кезіңізде аурушаң болдыңыз ба? Анам айтып жатады енді ауырдыңдар деп, бірақ енді өзім есімде жоқ. Өзім көп ауыра қойған жоқпын, есімді білгелі бері. Сонда ең максималды температура қанша болды? Және бұл қандай аурулар? Вирус па? Жоқ әлде жай ғана салқындап қалған аурулар ма? Вирустық ауру салқындаудан басталады бірінші, одан кейін жаны асып кетеді ғой, қызыма жұғады. Баламда ең жоғарғы температура 40 болады. 40 болды температура, солмен жедел жәрдем шақырып солай жатып емделіп солай шыққан күндеріміз болды. Ауруханаға да түскен дәрілеріңіз болды ма? Иә. Балдарға барлық дәрілерін беремін. Үй жағдайында жылы су көп мөлшерде беремін. Бірақ білмеймін, қайта-қайта балдар ауыра береді. Ара не істерімді білмеймін балдар көп ауырған кезде. Енді Роза ханым, вирус деп жатырсыз. Вирустың бірнеше түрі бар. Сонда қай түрімен балаларыңыз ауырады? Енді сіз медиксіз, медбикесіз, соның барлығын білетін шығарсыз әрине. Вирустың жаңа көп түрлері бар ғой. Баламда тамақ қызару, ангина, қызымда да солай болады. Жаңағы ішектерінен сосын іштері өтіп интеровирусный вируспен ауырады. Ол кезде бірақ не істерін білмей қалам. Мен өзім медик болсам да баламның қасында көп болуға тырысам. Жұмыстан сұранып балам ауырған кезде көңіл күйін жақсартуға тырысам. Сонда сіз дәрімен емдегеннен басқа өзіңіз қалай емдейсіз ана ретінде? Жаңа айтып жатсыз, көбірек қасында болуға тырысам, тағысын тағы. Мүмкін бір ерекше мультиктеріңіз бар шығар көретін, мүмкін жаңағы құшақтасуларыңыз бар шығар. Осы жайлы айтып беріңізші. Иә, ауырған кезде құшақтап жатам, мультиктерін көрсетем өзіне. Ауырған кезде бөлек өзіне көңіл аударам, тез жазылып кетсін деп. Балаға көп ауырған кезде балаға ең бірінші керек ана ғой. Рахмет, Роза ханым. Балаларыңыз ауырмасын, дендері сау болсын. Ал құрметті қыздар, біз болсақ жаңағы тақырыпты ары қарай дәрігерлермен жалғастыратын боламыз. Сонымен Айыммен бірге медициналық орталыққа кеттік. Қыздар, сәлем. Қыздар, көп мақтан қойдым ау деймін. Балам ауырып қалды.
соны енді енем қойдым, маймен ба бір нәрсеме сылап атыр. Қаншалықты дұрыс-дұрыс емес екенін білуге дәрігерге келдім. Қазір біліп беретін болам. Сосын ана сендердің алдында вирус туралы сұрадыңдар ғой, соны да біле салам сендер үшін. Менімен бірге болыңдар, жарай ма? Қыздар, қазіргі таңда күн біресе жылы, біресе суық, енді біздің мінезіміз сияқты ғой. Осы орайда біздің балаларымыздың то мұрнынан су ағады, то ыстығы көтеріледі, не істерімізді білмей дал боламыз осы кезде, өзіміздің мазамызға жат. Сол орайда не істеуге болатын, қандай ем қабылдауға болатын білу үшін білікті маманға келдім. Педиатр қазір бізге барлығын түсіндіріп айтып беретін болады. Баланың температурасы көтеріліп, баланың жаңағы жағдай нашарлай бастаса, онда дәрігерге барып, жаңағы қан анализін тапсыру керек. Қан анализінде кейбір көрсеткіштер болады, лейкоцит, гранулоцит, соя деген. Олар жоғары болса, баланың организмінде бактерия бар деген сөз. Сол кезде ғана баланың жасына қарай, салмағына қарай антибиотик тағайындау керек. А ол вирус қайдан пайда болды? Ол вирус ауадан, судан, жаңа, біз баланы сүйеміз, біздің жаңағы бізден жұғады, сосын бала қолдарын аузын алады, сол кезде де жаңағы жоғу мүмкін. Сол үшін жаңағы үйде жаңа антивирусын дәрілер деген берет біздің Қазақстанда, бірақ ол дұрыс емес. Өйткені организм өзі вирусты өлтіре алады. Ал аяғы ауыр кезде анаға дәрі-дәріні қабылдауға бола ма, ол балаға әсері бар ма, жоқ? Әсері болады. Тек парацетамол деген дәрі бар, соны беруге болады. Қай айында, бірінші бес айлығында егер ауыратын болса, анализде шынымен де бактериальный болса, онда антибиотик беру керек. Әр айда баланың жаңағы формированиясы болады. Мысалы, 2-3 аптада жүректе формироваться етеді. Сол кезде ауырса, балада жүрек ақау болуы мүмкін. Сол моментке түсіп қалса, иә? Иә, сол үшін біз мысалы сұраймыз, аяғы ауыр кезіңізде сіз гриппен ауырдыңыз ба? Қай айда деп дейміз да, и соған қарай біз уже сол органдарды тексереміз. Мысалы, бірінші айлығында десе, сол жүректі қараймыз, мысалы, өкпесін де тексереміз. Егер ауылдық жерде бала ауырып қалған кезде ешқандай дәрі жоқ, не істеу керек? Қалай емдеп алуға болады оны, дәрісіз баланы? Ең бірінші жаңа, егер қатты ыстығы көтерілсе, баланы шешіндіру керек. Андай бөлмеде жаңағы форточка, терезе ашық болмау керек. Оны жаңа ашып, киімдерін бәрін шешіп, үстіне жаңағы жылы суға, тряпканы жаңағы суға салып, соны баланы сүрту керек. Сосын жаңағы мұрынын жаңағы тұзды сумен шаю керек. Кейін ол жаңағы бүкіл вирустар мұрыннан кіреді. Ауылдық жерлерде бала температурамен ауырған кезде көптеген апа әжелер енді баланы қойдың майымен тағы да басқа бір майлармен сылап, одан сайын терлетеді, ол қаншалықты дұрыс? Ол дұрыс емес. Ол дұрыс емес, өйткені бала жаңа терлеген кезде оның бездері ашық болады, токсиндер шығады. Бірақ жаңа апалар сол жаңа майды жасаған кезде терілер жақ болады да, и бала одан сайын жаңа токсиндер шықпай, оның ауруы ұзарып, и бала өрши береді. Сол үшін майды, қойдың майын болмайды, ол ауыр бала үшін. Ол жаңағы тыныс алуға, терімен тыныс алуымызды жабатын. Басқа да майлар жағуға бола ма? Мысалы, аптекада сатады ғой? Балдарға арнайы майлар бар, Johnson's Baby деген, немесе детский, ондайлар болады. Сізге көп-көп рахмет. Құрметті ауылдық жерде тұратын ата-аналар, балаларыңыз ауырса, маймен сылап керек емес, салқын сумен бет-аузын сылайсыздар, көп емізесіздер, жылы судан көп бересіздер. Сіздермен бірге болған мен, Бегмат Айым, сау болыңыздар. Егер бала ауырса, оған суық тиген болса, қызуы көтерілсе, жөтел, мұрынның ағуы, түшкіру, тамақ ауру болса, бұл жұқпалы вирустық аурулар болуы мүмкін дегенді білдіреді. Құсу, диарея болуы да мүмкін. Мұндай жағдайларда не істеу керек? Ең алдымен ана ыстықты түсіре білуі керек. Бізде педиатрияда рұқсат етілген екі дәрі бар. Бұл парацетамол және ибупрофен. Аспиринді категориялық түрде беруге болмайды.
бала қай жаста болмасын. Сонда ана не істеу керек? Ең алдымен көп мөлшерде жылы су қолдану. Мұндай сәттерде бала жиі тамақтанудан бас тартады. Күштеп берудің қажеті жоқ. Бірақ сұйық беріп емдеу өте маңызды. Бұл да температураны төмендетуге көмектеседі. Мен су процедурасын қашан жасай алам. Кейбіреулері спирт, сірке суын, алкогольді қосады. Мұны істеудің қажеті жоқ. Су процедурасы баланың денесі қызғанда, өзі қызарып, қызуы көтерілгенде жасалынады. Ондай жағдайда жас мөлшеріне қарап, дәрі дозасын беріп, баланы шешіндіріп, су процедурасын жасайсыз. Баланың қызуы қатты көтеріліп, 39-40 градусқа дейін жетіп, бірақ баланың аяқ қолдары салқын болатын кездерде болады. Ондай жағдайда ыстықты түсіретін дәрі беріп, көп мөлшерде жылы су қолданып, түнде массаж жасап, аяқтарын ысқылауға жет. Температура төмендегенде, бәрі қалыпты жағдайға оралады. Денесі жылынады. Балаларды емдеуде өз емдеу шараларыңызды қолданбағаныңыз абзал. Қажет кезде үнемі дәрігер шақырып, ем жүйесін нақтылап алған жөн. Құрметті қыздар, естеріңізге сала кетейін, бүгінгі біздің тақырыбымыз вирустық аурулар. Ал бізде қонақта біздің тұрақты психологымыз Әлия ханым. Әлия ханым, қош келдіңіз. Әлия ханым, жаңа ғана қонақпен біз вирустық аурулар жайында сөйлескен болатынбыз. Оның екі баласы бар екен және жиі ауырады екен. Сонда неге бір үйде анасы мен баласы жиі вирустық аурумен ауырады? Бұның психологиялық себебі бар ма? Әрине. Бәрі өте байланысты. Біздің денеміз біліммен, психологиямен байланысты. Тағда мен стресс тақырыбына тоқталғым келеді. Егер анасы шаршау, стресс жағдайында, бір жерде ашушаң, мүмкін апатия болса, мұның бәрі иммундық жүйемізді әлсіретеді. Иммунитет деген сөздерді жиі естейміз және бәрі оны қалайда күшейткісі келеді. Дәрумендерді ішіп, жемістер, көкөністер көп жеуге тырысады. Және әрине психологиялық әдістердің көмегімен де иммунитет күшейтіледі. Психология жағынан эмоционалды интеллектіні күшейту, кейбір жеке қасиеттерді дамыту өте маңызды. Бұл жерде әр балаға жеке қарау керек. Бала бір жерде беймаза, бір жерде ұялшақ болса, онда бұл өзін-өзі бағалауы төмен екенін көрсетеді. Оны көбірек мадақтау керек. Біздің елде қазақтарда көп мақтауға болмайды, әсіресе балаларын мақтамау әдетке айналған ғой. Негізінен әркімді, көрші-қолаңды, ағайын туманың баласын ғана емес, өзіңдікінде мақтау өте маңызды. Аналарға айтарым, егер сіздің балаңыздың өзіне деген сенімі жетіспейтінін көрсеңіз, аянбай жақсы сөздерді көбірек айтыңыз. Өйткені ол иммунитетпен тығыз байланысты. Вирустар болды. Олар бар және әрқашан болады. Негізінен бала бақшаға барып, мынадай жағдайлар басталады ғой. Бір апта бақшада, екі апта үйде болады. Бала бейімделеді. Және бұл тек физиологиялық бейімделу ғана емес, психологиялық тұрғыдан көбірек бейімделу болып табылады. Олар орнын ауыстырады. Олар жаңа адамдармен сөйлесе бастайды. Және оған үйренісуі бар дегендей. Кейде әрине бала бақшадан бүлдіршіндердің сіңбіріктермен келетінін көргенде, бәріне вирус кінәлі дейміз. Шын мәнде денеңізді сауатты түрде нығайта отырып, және тек физиологиялық емес, сонымен қатар психологиялық жағынан нығайтсаңыз, сонда сіздің балаңыз жұқтырмайды. Өйткені барлық балалар жұқтырмайды ғой. Тек кейбіреулері ғана. Шынымен де жақсы сөз жарым ырыс деп жатырмыз. Егер жылы-жылы сөйлесек, баламыз тезірек жазылып кетеді және жиі ауырмайды. Ал жаңа ғана сіз психологиялық техника дедіңіз. Сонда бұл жерге қандай психологиялық техниканы қолдануға болады? Аха, сен саусың. Сен мықтысың, ешкімнен ештеңе жұқтырмайсың деп жиі айтыңыз. Сонда сіз оны бағдарламалайсыз. НЛП бар, сіз естіген шығарсыз, солай ма? Нейролингвистикалық бағдарламалау. Бұл кезде бала сізді толығымен тыңдайды, және сізге сенеді. Қазір бала бақшаға барасың, бірақ ешқандай вирус жұқтырмайтыныңа сенімдімін десеңіз, ол оған шын жүректен көзсіз сенеді, және іс жүзінде ешқандай вирустармен бірге келмейді. Ал енді
осы бір вирустарды емдеуге қарсы емес, емдеуге көмектесетін мүмкін медитациялар бар шығар. Біз медитация сөзі бұрынғыда емес. Әдеттегіде қарастырылған тамаша уақытта өмір сүріп жатырмыз. Көп адамдар оның пайда екенін, нәтижесі бар екен түсінеді. Әрине, мен де медитацияны қолданам. Маған қазір бұл мәселеге өте байыппен қарайтыны ұнайды. Балаларға арналған арнайы медитациялар бар. Яғни олардың әрбір сөзі бала үшін арнайы жазылады. Сондай-ақ балаларға арналған медитациялық ертегілер де бар. Мұның барлығын іздеу керек. Өзіңізге қажетін тауып, міндетті түрде пайдалану керек. Құрметті қыз-келіншектер, бұның барлығы YouTube-та бар. Егер қарайын десеңіздер, қараңыздар, қарап, дәл өзіңіздің медитацияңызды тауып алыңыздар. Мен бір нәрседен қатты аяғым ауыр кезімде қатты токсикоз болып ауырдым. Сол кезде өзімді өзім жаздым. Қалай дейсіз ғой? Медитация арқылы. Менің мысал үшін бір алыс танысым бар. Ол баласы ауырса, қуана-қуана киімдерін жинап, ауруханаға барып жатады. Кәдімгідей, бұл оның екінші жұмыс сияқты. Сондай әйелдерге не дейсіз? Анаға үйде болу ыңғайсыз. Мүмкін ол көбінесе көңілге нашар күйеумен бірге тұратын шығар. Олар қазіргі тілде абьюзер деп атайды ғой. Мүмкін күйеуінің ата-анасы келінін толық түсінбейтін, толық қабылдамайтын шығар. Бұл құтылудың жолы. Баланың психикасының қаншалықты нәзік екенін білсеңіз ғой. Ол анасына не қажет екенін сезінеді және керек жағдайды тудырады. Біз ғалам бізді естейді, діріл деген сөздерді жиі естейміз. Көптеген аналар өздеріне «мен үйден бір жерге кеткім келеді» дейді. Барлығынан, бәлкім тамақ әзірлеуден, тазалаудан, білмеймін басқа нәрселерден, әр түрлі жағдайлар болады ғой. Сонда бала үнемі және жүйелі түрде ауыра бастайды. Өйткені кем дегенде айына бір аптаға демалыс керек. Осылайша аурухана, медбикелердің қамқорлығын сезінеді, туыстары тәттілерді әкеле бастайды, баламен де жақсы уақыт өткізеді, басқа аналармен араласады. Мұны істеудің әр қашан екінші пайдасы бар. Барлығын адалдықтан бастау керек деп ойлаймын. Өзіне деген адалдық. Маған не ұнамайды, мен нені өзгерткім келеді. Сөйлесу керек. Шын мәнінде күйеуі де, ата-анасы да, туыстары да, бәрі де түсінетін адамдар. Бірақ олар телепаттар сияқты сізден қажетінің бәрін оқи алмайды. Тек отырып сөйлесу керек. Яғни не қалайтыныңызды және қалай қалағаныңызды айту керек. Олар сізді үнемі тыңдап, қажетінше жасайды деп ойлаймын. Рахмет, Әлия ханым. Құрметті қыз-келіншектер, ауырмаңыздар, ауырып қалған болсаңыздар, тезірек емделіңіздер. Ал ол үшін не істеу керек? Жақсы тамақ ішу керек. Олай болса, әнжумен бірге жақсы тамақтарды дайындауды үйренейік. Армысыздар, құрметті көрермендер, ас үйде сіздермен қайта жүздескенімізге өте қуаныштымыз. Алдағы бірнеше минутта сіздермен болатын мен Інжу және менің қыздарым Айлина мен Алана. Біз бүгін сіздерге тамаша рецепттермен бөлісетін боламыз, өйткені бұл рецепттер түрлі вирустармен және тұмаумен күресетін тағамдардың түрлері. Ал енді ауырмайтын бала жоқ, барлығымыз білеміз. Көктем болсын, күз болсын, қыс болсын, кейде жаздың күндері де ауырып жатамыз. Өйткені балаларымыз көпшілік жерде ойнайды, балабақшаға барады, мектепке барады, және де үлкен адамдардың өздері де содан жұқтырып ауруы да әбден мүмкін. Олай болатын болса, біз үй жағдайында қалай аурумен күресеміз, дәл сол туралы. Біз сарымсақты үйде қалай қолданамыз. Ең бастысы, өте оп-оңай бірнеше сарымсақты аламыз. Осылай бұны әрине әр үйге жан-жаққа қарай дайындап қоюға болады. Жаңында кесіп-кесіп үйдің әрбір бұрышына қойып қойсаңыздар, бұның құрамындағы түрлі дәрумендер ауаны тазартып, барлық бактериялардан, микробтардан сіздерді қорғайтын болады. Сонымен бізге керегі жіптер. Қыздар, сендер қандай түс таңдайсыңдар? Қандай? Жасылды таңдады. Сен қандай түс? Қызыл. Ал мен көгілдір түсті таңдайын. Ал енді жіпті үлкен қылып аламыз. Және біз чесноктан жасалған алқа дайындаймыз. Алқа.
Бұл балаларға өте пайдалы болады, және де орындауы өте қызықты. Мынау балалар қолдармен жасағаннан кейін ұсақ түйек моторикасы да өте тез қалыптасады. Қазір істеп беремін саған балапан. Міне, соңын осындай түйіндеп алдық. Ине жіп әркімнің үйінде де бар. Қазір қоя тұр. Балапан, ол емес. Ол қайшы емес. Қазір мен саған былай алып алайын. Қане, өлшейік. Міне, осындай болады екен. Жарайды болады. Қыздарға да қолдарын үйретуге бейімдейміз. Анашы, қазір көмектесеміз. Міне, сен осылай ұстап тұр, ешеріңе түйреп алма, жарай ма? Бұлай екі қабаттаймыз, көрдің бә жіпті? Бұлай екі қабаттап, қаны өлшіп көрейік. Ой, бәрекелді. Қаны тағда бірет. Енді сендер кішкентай сарымсақтарды қаны теріп-теріп алындашы, кішкентай сарымсақтарды өздерің алдарыңа. Лина, Лана, тез-тез теріп ала ғой. Ал мен үлкен сарымсақтан бастап сіздерге көрсетейін. Мынау ішкі жағынан кіргіземіз да, мына жағынан шығарамыз. Міне былай жіпке тіземіз, сарымсақтан алқа жасаймыз бүгін. Бұл сарымсақтың сыртына енді қараңыздар, қатты сулы емес, дегенмен наклейка жабыстыруға болады, балаларға арналған жабыстырмаларды түрлі, немесе жаңағы моншақтар бар ғой, бір жағы беті жабысатын. Сондай моншақтарды да болады, ал фломастермен өкінішке орай боялмаймыз. Қана? Мен білмеймін, қара. Қазір, міне қара. Сенде былай емес, былай ұзыннан ал. Ұзыннан, аха. Ұзыннан, инені оң қолына ұста. Дұрыс, солай тарта ғой, балапан. Тарт, тарта ғой. Қорқпа. Бала тұмауратқан кезде көбінесе сұйықты күшу керек. Ал тәтті, жаңағыдай компот болсын, тәтті, қайнатпалар, түрлі соқтар, жоқ балапан. Тіптен шайдың өзі, жаңа сүтпен шай, қара шай дегеннің өзі баланың ішінің қатып қалуына ал кеп соғады. Сол себептен көбінесе сусындардан біз тек қана шөптерден құралған, бал қосылған, зімбір қосылған шай жасаймын. Оны қазір міндетті түрде айтып кетемін. Міне қараңыздар. Міне мынандай болды. Ал сенікі дайын, Лина. Қалған сарымсақты Ланаға береміз. Мына жаққа қарай майдалан. Жоқ, менікі. Менікі, ешкімге бермеймін. Міне. Балаларға қызықты болу үшін менің қолымда мынандай шпажкалар түрлері бар. Тіс тазалағыш болып келеді, немесе бұларды көбінесе жеміс-жидектерге қадап жатады. Осы жеміс-жидектерге қадайтын заттарды мен алып, мынандай секатормен былай қиып аламын. Кішкене мынандайын қалдырамын, бір жағынан алып тастаймын. Сонда біз мынандайға былай қадаймыз. Былай. Міне кейіңіз. Балаларға өте қызықты алқалар шығады. Қанеки, қыздар. Міне сіздер көріп тұрғандай, мынандай алқалар шықты сарымсақтан. Осыны күні бойы киіп тұру керек. Лактобаланс Kids. Тірі бактериялар бар. Жапон пробиотика. Бифидум. Ас қорыту жүйесі бұзылғанда. Гассари. Антибиотиктерді қабылдаған кезде. Лангум. Иммунитетті қолдау үшін. Лактобаланс Kids. Жапондық сапа. 3 жастан асқан балаларға арналған. Армысыздар, құрметті көрермендер, оның ішінде аналар. Сіздердің қатарларыңызда мен де бармын. Менің көкейімде тұрған сұрақтарға бүгін
Рамазанова, Шолпан Хамзаевнадан кеңестер аламын. Және де менің біраз сұрақтарым бар. Бүгінгі тақырып вирустарға қарсы күрес. Енді ана болғаннан кейін балалардың қашан вирустайтын өзіміз жақсы білеміз. Балалар көп шоғырланған жер, адамдар көп шоғырланған жерге, немесе өтпелі кезең жаңағы қыстан күз, көктемге ауысқанда, көктемнен күзге ауысқанда салқын кездері. Бірақ көбінесе мынау жаздың кездерінде балалар тым ауыратып, түрлі вирустардан жапа шегіп жатады. Ал нақты мынау вирустардың шек жолдарына қандай өзінің несі бар, әсері? Менің ойымша өте қатты әсері бар сияқты, өйткені пробиотиктарды бізге кәдімгідей жазып жатады. Сол туралы айтып беріңізші. Шын мәнінде балалар вирустың жіті респираторлық вирустық аурулармен қыста ғана емес, жазда да ауырады. Тыныс алу жүйесінің ауруы асқазан ішек жолдарымен тығыз байланысты екенін айту керек. Өйткені мысалы, ішектің созылмалы қабыну аурулары бар науқастарда тыныс алу жолдарының зақымдануы да байқалады. Немесе мысалы, бронх демікпесі бар балаларда асқазан ішек жолдарының өзгерістері бар. Яғни ішек пен өкпе арасындағы шартсыз байланыс, ол әрине бар. Оларға пробиотиктер беріледі. Неге? Өйткені бұл жағдайда пробиотиктер баланың қайта инфекцияның жиналуын болдырмайды. Сонымен қатар, пробиотиктер респираторлық аурулардан антибиотикалық терапия алатын балаларға тағайындалатын түсіну өте маңызды. Балалар антибиотикалық терапияны қабылдаған кезде антибиотикпен байланысты диареяның даму қаупі жоғары болады. Сол сияқты баланың қызуы кішкене көтеріліп, жөтел мен мұрыннан су ағу байқалғанда, ата-аналардың өздері антибиотиктерді кездейсоқ тағайындағанда, өздерінше алып, өздері бергенде мұның бәрі үлкен қауіпке алып келеді. Әрине, осындай жағдайларда пробиотиктер қажет болады. Пробиотиктерді тағайындау айқын оң әсер етеді. Балада зиянды вирустардың дамуына жол бермейді. Бұл антибиотикпен байланысты диарея болып табылады. Тамаша, сонда біз балаларға ауырған кезде антибиотиксіз-ақ пробиотиктардың көмегімен емдеп шығуға болады ғой? Иә, бірақ антибиотиктердің тек дәрігердің тағайындауымен қолданылатынын ұмытпау қажет. Тағайындаусыз оны балаға беруге болмайды. Міндетті түрде дәрігермен ақылдасу керек. Бірақ егер сіз антибиотик берген болсаңыз, әсіресе қайта курспен берген болсаңыз, мұнда міндетті түрде пробиотик қажет болады. Тамаша. Антибиотиктарды қандай кезде ғана қолдану керек? Әрине, біз айтып жатырмыз, дәрігердің жазуымен, дәрігердің айтуымен ғана көмектеседі, е? Ал қандай кезде дәрігерге бармай-ақ үйде емдеуге болады, немесе мынау сигнал болды, мен дәрігерге баруым керекпін деп? Сіздің екінші сөйлеміңіз, егер балада осы белгілер болса, мен дәрігерге барам дегеніңіз ең дұрысы. Яғни, антибиотикті өзіңіз тағайындай алмайсыз. Мысалы, антибиотиктер пневмониясы бар балаларға көрсетілген. Пневмонияның көптеген белгілері бар. Ол әрқашан жарқын түрде көрінбейді. Жоғары температура, тыныс алудың қиындауы және тағы басқа да сезімдер сезілмеуі мүмкін. Пневмония кезінде диагнозды дәрігердің өзі қоюы керек. Яғни, бактериялық инфекцияның белгілері қажет. Танзилитпен де дәл солай. Егер бұл іріңді танзилит болса, балаға антибиотик қажет. Бірақ қандай антибиотик, қандай дозада, қанша күн, оны тек дәрігер тағайындайды. Ананың өзі анықтай алмайды. Бұл жағдайда антибиотикалық терапия қажет пе жоқ па, бұл тек дәрігердің көмегімен анықталады. Енді келесі сұрағыңыз, егер анасы баланың температурасы 3 күннен бері 38-39-дан асып жатқанын көрсе, балада енжарлық болса, тамақтан бас тартса, бозарып кетсе, ойнаудан гөрі жатқанды көп қаласа, әрине бұл қауіптің белгілері. Және бұл белгілермен дәрігерге бару керек. Немесе үйге дәрігер шақырыңыз. Бәрекелді. Қазіргі таңда енді дәріханаларда антибиотиктермен қатар бізде көбінесе мынау вирустарға қарсы противовирусный жаңындай дәрілер өте көп қой. Соларды антибиотиксіз-ақ солармен де емделуге болады. Менің ойымша балалардың ауырмауға
барлық жағдай жасалатын болса, онда антибиотиксіз ақта, басқа дәрілерсіз ақта аман есен алып шуға болады екен баларды. Ал оған бізге көмектесетін әрине Лактобаланс Kids, Мини Доктор Энерджи және Мини Доктор Омега 3 екен. Осы дәрумендер кешенді түрде балаларға берілетін болса, олардың иммунитеті жоғарылап, түрлі вирустарға қарсы өзінің қызметін атқаруға көмектеседі екен. Ой, баланың ауырғаны қандай қиын. Жүрегің ауырады. Ал енді бала қатты ауырмаса, ауруы жеңіл болса, дәрі-дәрмек бермеге тұрсыңызшы. Жылы су беріп, құшақтап, сүйіп, мейлінше көп уақыт өткізіңіз. Балаға да керек сау. Негізі балалар ауырмасыншы, дендері сау болсын.